Кедендік одақ кеңістігінде жанданған кәсіпкерлік енді осы Еуразиялық экономикалық одақ аясында ілгерілей түспек. Бүгін Алматыдағы 5-ші Еуро-Раша Қазақстан көрмесінің аясында 3-ші бизнес-форумда бас қосқан кәсіпкерлер осылай дейді. Тараптар экономикалық интеграция аясында кәсіпкерлер ісінің еркін дамуына жағдай жасалатынын айтып, сауда-саттық жайын талқылады. Санкт-Петербургтық кәсіпкер Артем Скоров Қазақстандық әріптестеріне құралақан келген жоқ. Құны 36 мың евроны құрайтын құрылғын алып келді. Бағасы қымбат болғанмен құрылысшылар жұмысын жеңілдетеді. Құрылыс материалдарын артып жіберсеңіз болғаны 120 метр биіктіктегі қабырға сылап жатқан құрылысшыға жеткізеді. Бүгінгінің инновациясы деп осыны айтыңыз. Өзіңіз көріп тұрған инновациялық технологияларды үш ел кәсіпкерлері тек көрмеде ұсынып қана қоймай, енді жетістіктерге жұмыла қол жеткізе аламыз. Кәсіпкерлерді абыржытқан кедендегі қағаз басылығы жойылып, көлікті өткізуге жұмсалған шығын азаяды. Одақтың тиімділігі де осында. Бүгінгі көрме алаңында Ресейдің 200-ге жуық компаниясының өнімдері таныстырылды. Кәсіпкерлер экономиканың әр саласында емін-еркін келіссөздер жүргізіп, ортақ істерге тоқталды. Бірлесіп интернет сауданы дамыту жолдарын қарастырды. Кедендік одақ аясындағы кедергілерді қайталамау төңірегінде пікір алмасты. Қазақстанда жеткілікті өзіміздің зертханалар сәйкестік сертификатын беретін жетіспеу себебінен Қазақстандық кәсіпкерлердің біраз жаңағы товарлары тұрып қалған жағдайлар болды. Сол сұрақтар қазір комиссия мен біздің жаңағы техникалық реттеу метрология комитетінің араласуымен шешімін тауып жатыр. Для предприятий малого среднего бизнеса. Еуразиялық экономикалық одақ қағидаттарына сәйкес шағын және орта бизнес өкілдері әр елдің мемлекеттік сатып алуларына тең құқылы қатыса алады. Қазір Беларусияның 100-ге жуық компаниясы осында жұмыс істеуде. Оларға одақ аясында жаңа мүмкіндіктер ашылды. Биылғы жылдың көрсеткішінде Беларусияның Қазақстанға экспорты 12,5%, Қазақстанның Беларусияға экспорты 30% артқан. Қазір әлем бойынша экономикалық интеграцияға негізделген 300-ге жуық одақ бар. Тәжірибе көрсеткендей, жұмыла әрекет еткеннен ешкім де ұтылмайды. Қазақ үкіметі де отандық кәсіпкерлердің мүддесін қорғап, бәсекеге төтеп берудің барлық амалын жасауда. Айгүл Ермахан, Ержан Жаңбырбай, Ұлттық арна.